Яндекс такси еліміздің цифрлық эко жүйесін қолдау қорына өз еркімен 3 миллиард теңге аударды. Айта кетейік, бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі Яндекс таксиге қатысты тергеуді аяқтады. Такси қызметін көрсететін компания монополияға қарсы органға ақпарат беруден жалтарғаны үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сондай-ақ агенттік пен Яндекс арасында арнайы келісім жасалып, компанияға нақты міндеттемелер жүктелді. Екесе қонынан асатын болса, Яндекс өзінің комиссиясын алмайтын болды. Екіншісі ол қосымша бонустық жағдайлар, яғни бағдарламалар жасалатын болады. Бұл жүргізушілерге қатысты, ал жолаушыларға келетін болсақ, бірге деген тариф бар. Сол бірге деген тарифтің аясында, егер де, мысалы, кей уақыттарда сұраныс таксиге, такси қызметіне артып тұрғанның өзінде де төмен бағамен осы тариф арқылы жүруге мүмкіндік береді.